Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін. Мағжан атамыздың үмітін үкілеп жүрген бүгінгі жастардың бейнесін көрсететін эфирде біз жанбасақ бағдарламасы. Армысыздар құрметті телекөрермендер, бүгінгі бағдарламаның кейіпкері көше мәдениет үйінің дәстүрлі әншісі Азамат Қадыл. Қазақтың композиторларының ішінде осы Манар Бекержан дейтін үлкен бұлбұл әншіміз бар. Сол кісінің әні Сайра бұлбұл деген әнді сіздерге тартып өтейін, қабыл алыңыздар. Алтай қаласында дүниеге келгем, Өр-Алтайда. Жастайымнан өнерге баулыған ең алғаш рет ата-анам болатын. Ең алғаш домбыраны осы 8 жасымнан бастап үйрендік. Ол кездері әкеше мықты профессионал әнші болмаса да, ең алғаш домбыраны құлағымды үйретіп, осы өздер білетін халық әндерін үйретіп, осы ең алғаш домбыраға келетін болғанбыз. Одан кейін 10 жасымда Аршын Кәсімбайұлы деген атақты күйші кісі болған, қазір Алматы облысында жұмыс істейді ол кісілер. Сол кісілерден күй сабағынан сабақ алдық, күй үйрендік. Содан бастап енді өнерге қадам бастық. Ең алғаш осы өнерге қадам басқан кезде Көкшетау қаласындағы Біржан Сал музыкалық колледжінде тәлім тәрбие алдық. Ол жердегі ұстазымыз осы Көкшетаудың бұлбұл әншісі, дүлдүл әншісі болған Эльмира Түлеубаева деген ұстазымыздан сабақ алдық. Бізбен бірге 4 шәкірт білім алдық сол жерден. Өнерге әркімнің ақ порталы дейді ғой. Біз өнерге бір күнде келген жоқпыз және бір күнге келген жоқпыз. Сондықтан да осы Көкше өңірінде талайлаған бұл әншілер өткен, дүлдүл әншілер өткен бұл Көкше топырағы негізінен өнердің кереметтей бір дамыған жерінің бірі ғой. Сондықтан да осы қазақтың дәстүрлі әндерін сол апайларымыздан үйрендік. Және де осы қазақтың әндерін дәріптеп жүрген осы Көкшетау қаласында көптеген аға апайларымыз бар. Соның бірін айта кетсек, Саян ағаларымыз, Аслан ағаларымыз,
көп деген әнші ағаларымыз бар, абайларымыз бар. Сол кісілердің нұсқауларымен көп деген әндерді үйрендік. Мектеп қабырғасында енді дәстүрлерінен қатты көп шыға қойған жоқ негізінен. Бірақ енді күйден ғана сол кезде үйреніп жүрдік ең алғашында. Негізгі дәстүрлерге бет алуым осы негізі колледжден ғана басталды. Колледжден басталды. Оған дейін эстрадалық әндер айтып жүрдік, шамалы бағытымызды таппай жүрдік. Осы колледжге келгеннен бастап енді шамалы өнердің алғашқы баспалдағы болғаннан кейін барып кішкене өз өзімізді орнымызға қоя бастадық, өзімізді таба бастадық өнер жолына деген басқа да жан жақты көзқарастарымыз ашыла бастады. Сол ұстаздарымыздың арқасында қазіргі таңда осы мәдениет үйінде жұмыс істеп жатырмыз. Қазір осы жерде де көп болмаса да азын-аулақ шәкірттеріміз бар, дәстүрлерінен сабақ алып жүрген және де дәстүрлерінен осы байқауларға қатысып жүрген шәкірттеріміз бар. Осы облыстық 2017 жылғы Дельфий ойындарының бас жүлдесіне иеленген Жомарт деген дәстүрлі әнші інілеріміз бар. Сосын тағы да қарындастарымыз бар. Негізінен осы колледжден басталған өнердің негізі. Өнерім өмірім деп жүрген азамат атына заты сай. Бабамыздан мирас болып келе жатқан, арда өнердің туын құлатпай ұстап келе жатқан жастар бүгінде жоқ емес. Осындай арқалар жүгі ауыр. Қазақтың төл өнерін жадына сергеткен Азамат Қадыл бүгінгі таңда Краснояр селосына қарасты Көше мәдениет үйінде дәстүрлі әнші болып қызмет атқарады. Жастайынан домбыраның қоңыр үніне үйір болып өскен Азамат мектепте оқып жүрген кезінен бастап түрлі байқаулардың жеңімпаз атанып үлгерген. Мектеп бітіргеннен кейін өнер көгіне қанат қағып, Біржан Сал атындағы Көкшетау музыкалық колледжінде дәстүрлі ән мамандығы бойынша талай дарынды тәрбиелеп баулыған Эльмира Төлебаеваның сыныбынан дәріс алады. Азамат бауырымызды 3-4 жылдың айында білем. Ол өзін жақсы қоңыр дауысты дәстүрлі әнші ретінде танимын. Енді жұмыс қалған себебіміз де осы біздің елді мекенде Краснояр селосында мынау дәстүрлі ән салтын дамыту, оны жаңғырту мақсатында алып отырмыз. Оның қазір өзінің шәкірттері жинаған шәкірттері жақсы ән айтып солай біздің әрбір іс-шара концерттерімізде өнерлерін көрсетіп жатыр. Енді алдағы уақытты ойлаймыз. Азамат осы жақсы шәкірттер тәрбиелеп өзінің мақсатына жетіп, үлкен сахналардан көрінеді деген үміттеміз. Азамат Жүсіпбек Елебеков атындағы дәстүрлі әндер байқауының дипломанты. Облыстық Дельфий ойындарынан бірінші орынды қанжағасына байлап, республика бойынша облыс атағын қорғаған. Қазақы қоңыр үннің иесі түрлі мерекелік іс-шараларда еліне әнін тарту етіп, бүгінгі таңда өз шәкірттерін тәрбиелеп жүр. Жұмысқа деген тиянақтығы, жауапкершілігі әріптестерін тәнті қылады. Азамат өте өнерлі, дәстүрлі әншінің бірі бетке ұстар. Сол енді осы бауырымызды әрқашан ұйып тыңдап, халқымыз осы Краснояр ауылының халқы да осы мәдениет сарайындағы осы ұжымда ұйып тыңдайтын бір жақсы-жақсы дәстүрлі әндері бар. Бұндай жігіттер бізге өте қажет. Енді өзі жас болса да бас болып, көп төгін шығармашылық жасап, шәкірттер тәрбиелеп оқытып жүр. Біз оған өте қуанамыз, қуаныштымыз. Биік шыңнан шығады ғой деп мен өзім солай түсінем. Өйткені бұлардың өздерінің ізденістеріне, өздерінің енді қолдарынан келетініне мен сеніммен айта аламын. Ақылашың өтер айырын сағатта,
Я являюсь художественным руководителем Дома культуры Кокше «Красный Яр», где работает Кадыль Азамат. Та специальность, по которой он у нас работает, то есть дастурленше, у нас как штатная единица не предусмотрена. Но так как дефицит в этой специальности, в этом инструменте, а много желающих обучаться, и также посещать концерты, где с участием Азамата, где используются эти номера, возрастает. Поэтому, несмотря на то, что у нас нет штатной единицы, мы взяли на спецсчет Азамата, о чем не жалеем. Сейчас это искусство процветает. Дети с удовольствием ходят к нему заниматься, и он радует зрителей своим чарующим голосом и прекрасным исполнением на всех концертах. Мамандықты таңдауға негізінен ең бірінші себеп болған ағам болды. Өзімнің нағашы ағам Айтқазы деген, ол кісі де дәстүрлі бітірген Елмира апайымыздан. Негізінен басынан өзіме құлшынысым күйге артты, бірақ енді өзімнің әншілік жағын байқала бастағасын осы ағаларымның нұсқауы бойынша, өзімнің қызығым бойынша да осы дәстүрлі әнге неге түспеске, неге бағымсынап көрмеске деп осы дәстүрлі әнге бет алдық.
бірақ енді жаман болған жоқ. Емтиханнан сүрінбей өтіп, осы дәстүрлендерге түстік. Құдайға шүкір жаман болған жоқпыз. Негізінен дәстүрлі ән енді өте ауыр өнердің бірі ғой. Өйткені ол әнді сезіне білу керексің. Ол әнді сезіне білмесең, ол халыққа жеткізе алмайсың. Көп деген дайындық керек оны үйрену үшін. Өзіңде де кішкене өнер болмаса, ол дайындық болмаса, құр басқа ән айтудың да көп қажеті жоқ деп ойлаймыз. Қазір енді осы дәстүрлі әнді дәріптеп жүрген іні қарындастарымыз өте көп. Олар енді Көкшетау өңірінде талайлаған байқауларда қатысып, Көкшетау емес, тіпті республикалық байқауларда өз жеңістерін көрсетіп жүрген жігіттер бар. Соның бірін айта кетсек, өзімізбен бірге қатарлас оқыған құрдасымыз, өзімнің жанды жолдасым десем де болады. Нұрмұхан бауыржанды барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Осы Көкшенің атын Қазақстанға және шет мемлекеттерге шығарып жүрген жігіттердің бірі. Ән таңдаған кезде өзім дауысым кішкене енді баритон әні болғаннан кейін кішкене төмен әндерді жақсы көремін. Ең бірінші таңдаған кезде сол жаңағы орындау шеберлігі диапазоны дейді ғой. Өзімнің диапазоны келетін болса, ол ән өзіме жағатын болса, тыңдап көрем, сөзін де қараймын, әнді де тыңдаймын. Ұнайтын болса, барлығын да тие беруге тырысамыз. Өйткені ән қоржын көп болған жақсы ғой, қандай болсын. Ең алғаш үйренген әндерім халық әндері болды. Үкіл оғыз, жаңа кер майдай, тағы да басқа халық әндерінен бастадық негізінен. Ал халық композиторлың әндерін осы колледж қабырғасына келген кезде үйрендік ұстаздарымыздан. Қазіргі кезде қарасаңыз, енді жанды дауыс әрқашанда ол басым түседі, басым орын алады. Қазіргі таңда ол дәстүрлі ол төмен деп те айтуға болмайды. Қазір қайта ол жаңғырып келе жатыр, өйткені дәстүрлі әнді орындаушылар, дәріптеушілер қазір өте көп. Мысалы қарасаң, жан жақтан келген дүлдүл әншілер, бұлбұл әншілер қазір Қазақстанда өте көп, кеңінен өсіп жатыр, кеңінен тарап жатыр. Сондықтан да ол қазір енді қазақтың жігіттері, қазақтың кереметтей қыздары тұрған кезде, ол әнші қыздар болған кезде дәстүрлі әнді дәріптейтін қыз жігіттер болғаннан кейін, ол дәстүрлі әнді төмен деп айтуға болмайды. Ол көтеріледі, әлі де жалғаса береді. Құрметті телекөрермендер, өздеріңіз көргендеріңіздей, бүгінгі біздің бағдарламаның кейіпкері нағыз атына заты сай азамат десе азамат. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Осымен біз Жанбасақ бағдарламасының кезекті саны тәмам.